Алматыда алғаш рет студенттер арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы форум өтті. Жиынға қаладағы жоғары оқу орындарының тәлімгерлері. Ұстаздар және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің өкілдері қатысты. Жастардың жемқорлық туралы ойы мен сыбайластықтың алдын алуға қатысты ұсыныстары туралы. Толығырақ тілші бейне материалында. Қаладағы жоғары оқу орындарын тәлімгерлері студенттер форумын арнап, әртүрлі бейне роликтер дайындаған. Бұл бүгінгі қоғамдағы жемқорлықтың жастар көзқарасындағы келбеті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғам дайындау үшін республикадағы жоғары оқу орындары мен мектеп бағдарламаларына арнайы пәндер қосылған. Республика деңгейінде, сонымен қатар Алматы қаласының жоғары оқу орындарында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру деген пәндер енгізілді. Бәрі жоғары оқу орындарына. Тек қана ол жоғары оқу орын емес. Білім саласында мектептерде де ол орташы жоғары сынаптарда енгізілді. Жемқорлықпен күреске арнайы агенттік мамандарынан бөлек студенттерде күш салып жатыр. Нақтырақ айтсақ, ұлттық университетте сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы студенттер ұйымы жұмыс істейді. Ондағы жастар оқу орындағы тәлімгерлермен кездесіп, сауалнама жүргізіп тұрады. Ең басты мақсат сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Біздің университетте сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы құрылған ұйым жұмыс істейді. Олар оқу орындағы заңсыздықтарды болдырмауға атсалысады. Бүгінгі шарадағы басты мақсатымыз студенттерге жемқорлыққа қарсы іс-әрекетті өзінен бастау керек екенін түсіндіру. Тәлімгерлердің айтуынша, қазір сыбайлас жемқорлыққа қарсы шаралар еліміздің барлық білім беру мекемелері қабырғасында жиі өтіп тұрады. Студенттер Нұр Отан партиясының өкілдері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік мамандарымен пікір алмасуда әдетке айналдырған. Біздің студенттеріміздің барлығы қазіргі таңда өте білімді, және де ол коррупцияның, жемқорлықтың біздің мемлекетімізге қандай зиян әкелетінін жақсы біледі. Студенттер арасындағы жемқорлыққа қарсы форум эстафетасы жоспар бойынша өңірлердегі өзге де оқу орындарында жалғасын таппақ. Аршын Кемелжан, Мади Мамбетбаев, Хабар 24, Алматы.